Шымкентте ұн өндірушілер мен бидай өңдетін кәсіпорындардың өкілдерімен жиын өтті. Қазтрейд сауда саясатын дамыту орталық акционерлік қоғамы Қазақстан Республикасы сауда және интеграция министрлігінің отандық өңделген тауарларды сыртқы нарықтарға сынуға ықпал ететін операторы болып табылады. Өңірлердегі экспорттаушылар акционерлік қоғамның қолдауын белсенді пайдаланып келеді. Өткен жылдың қорытындысы бойынша 13 кәсіпорынның 271 миллион теңге көлеміндегі шығындары өтелді, дейді ведомство басшысы. Үш негізгі бағытты қамтитын болады. Біріншіден, интеграция бірлестіктерінің аясында бизнесті қорғау. Екіншіден, шикізаттық емес экспортты дамыту және ілгерілету. Ағымдағы жылы Қазтрейд жаңа өнімдерінің арасында экспорттаушылардың тауарларына шетелге жылжыту мен тасымалдау, сондай-ақ мемлекеттік қолдаудың сервистік шараларын көрсету шығындарының 80% дейін бөлігін толтыруды атап етуге болады. Осындағы ұн өндірушілердің атынан сіздерге рахмет. Сонау жерден келіп отырсыздар. Мәселелер көп. Қазтрейд қазақстандық кәсіпкерлерге үнемі қолдау көрсетіп келеді. Оңтүстіктегі ұн өндірушілер мен бидай өңдейтіндерді астықты тасымалдау, тариф, субсидиялау мәселелері толғандырады. Біздің ұсынысымыз, егер де өнім экспортқа жіберілсе, есеп қисапты оның тоннажы көлемі ескеріліп жасалса, қазіргі таңда шақырымы есепке алынады. Ол аралық әрбір кәсіпорын үшін әртүрлі, сондықтан әрқилы субсидия алады. Осы тұрғыда барлық экспорттаушылардың мүддесі бірдей ескерілуі тиіс. Пандемияға қатысты жағдайымыз қиын, сондықтан да мәселені тез арада шешілуіне ықпал жасауларыңызды өтінеміз. Возмещение по тоннажу. Давайте мы этот вопрос изучим. Тоннаж мәселесін біз зерттеуге дайынбыз. Сала мамандарымен ақылдасып анықтап көрейік. Ұсыныстарыңыз қолдау тапса, ол бойынша да жұмыс істейміз. Астық Транс акционерлік қоғамының ішкі нарықтағы тасымал жөніндегі маркетингтік саясаты бүгінде өзекті. Вагон паркын жаңалау қыруар қаражатты талап етеді. Если сегодня мы не будем вкладывать даже не в обновление нового вагонного парка, вагондарды толық жаңалауға қаржы жоқ. Егер де қаражатты вагондық парк қызметінің мерзімін ұзартуға және жұмыстарына жұмсасақ, онда 2026 жылы бізде 3900 астық тасымалдайтын вагондар болады. Астық Транс Қазақстандағы ішкі нарықтағы тасымал және де экспорт қажеттілігін қамтитын компания ретінде салаға инвестиция құймаса, жағдай нашарлай береді, дейді мамандар. Түскен инвестициялар тек вагондық парктың қызметін ұзартуға және вагон құрамасын жаңартуға жұмсалады. Стоимость предоставления вагонов в среднем по году на один вагон в сутки. Вагонды бір тәулікке беру құнына тоқталсақ, ішкі тасымалдағы вагондардың нормативті айналымы қазіргі таңда 11 тәулікті құрайды. Осы норма бойынша тасымалға есептейміз. 300-де ол 16-7 тәулік құрайды. Алайда осы қосымша тәуліктер бойынша біз есеп ұсынбаймыз. Кездесудің соңында өзара тиімді ынтымақтастық жөнінде меморандумға қол қойылды. Астық Транс және Қазтрейд сауда саясатын дамыту орталығы акционерлік қоғамдары саладағы жағдайды тұрақтандыруға ықпал етеді.